Өңірлік коммуникациялар орталығында облыстық әділет департаменті мен Жамбыл облысы әділет департаментінің 2022 жылы атқарылған жұмыстары туралы брифинг өткізілді. Жиында Нұрғали Андасов бақ өкілдері алдында есеп беріп, өткен жылы департамент тарапынан атқарылған жұмыстармен таныстырып өтті. Спикердің сөзінше, былтыр әділет департаменті мен біршама маңызды жұмыстар атқарылып, жоспарланған стратегиялық индикаторларға қол жеткізілді. Қазақстан Республикасы үкіметінің кейбір шешімдеріне өзгерістер енгізу туралы Қазақстан Республикасы үкіметінің 2022 жылға 29 желтоқсандағы номері 1093 қаулысына сай 2023 жылдың қаңтар айынан бастап әділет департаменті нормативтік құқықтық актілерді мемлекеттік тіркеуін жүзеге асыруда. Атап айтқанда облыстағы адвокаттардың санының тұрақты өсу динамикасын көрсетуде. Қазіргі кезде адвокаттардың саны 237-ге жетті. Әділет департаментінде осы 2022 жылы 23.932 кіріс құжаттары түскен. Оның ішінде бана біз өзіміз қазақша орысшаға бөлігіміз, оны бана қазақ тілінде 22.900 болса, орыс тілінде 1032 құжаттар келіп түскен. Ал шығыс құжаттары келіп болсақ, ол 3200 құжаттар шығыс болды. Келесі біздегі әділет департаментінің заңдылығына тіркеу, ол коммерциялық емес тіркеу бойынша бізде 75 құжат түскен, оның ішіндегі 7772 құжат тіркелді, оның 167-сі тіркеу мерзімі үзіліп, 140-ының кері қайтарылды. Олардың ішіндегі 50-і халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлерінің кінәсінен деп біз есептейміз. Әділет департаменті 151 адвокаттармен тегін заң көмегін көрсету туралы келісім жасаған. Есепті кезеңде 12797 азаматқа тегін заң көмегі көрсетілген атап өткен жөн. Мағжан Нұрмасыр, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.